Шеберлік байқауына республиканың 18 облысынан 36 арнайы пән оқытушылармен кірпіш қалау және сырлау және сәндік жұмыстар құзыреттіліктері бойынша өндірістік оқыту шеберлері қатысуда. Бағдарламаға сәйкес 3 күн ішінде педагогтар 2 құзырет бойынша өз шеберліктерін көрсетеді. Ең алдымен байқаудың шымылдығын теориялық кезең бойынша 40 минутқа бекітілген тестілеу байқауы ашты. Ары қарай техника қауіпсіздігі бойынша нұсқаулық жүргізу өтіп, бүгінгі күн тамамдалды. Ертеңгі күн конкурстық тапсырманы орындау тәжірибелік кезеңімен жалғаспақ, яғни кірпіш қалауға 19 және сырлау және сәндік жұмыстарға 17 конкурсанттар белгіленген құзыреттіліктерге байланысты модульдер бойынша жұмыс атқарады. Бүгін республикалық құрылыс саласы бойынша техникалық және кәсіптік білім беру бөлімінде шеберлік конкурсы. Енді бұл министр тарапынан осы қазір өтіп жатқан құрылыс колледжі, құрылыс саласы бойынша ең жеңімпаз колледж болғандықтан өзінің кәсіби шеберлігін жоғары деңгейде өткізіп жатқандықтан осы колледж таңдап алынды, осы облыс таңдап алынды. Енді ертең министрліктен де кісілер қатысатын болады. Енді 3 күнге созылатын сайыс, жеңімпаздар 3 күннен кейін анықталатын болады. Әрине ол біз үшін үлкен құрмет, өйткені осы сала, құрылыс саласы өздеріңіз білесіздер, қазіргі таңда ең маңызды сала. Осы көріп отырсыздар, әр облыста қаншама колледждер бар, бірақ соның ішінде осы біздің облысты, біздің колледжді таңдап, осы біздің мамандар осы құрылыс саласы бойынша кәсіби шебер болғандықтан осы облысты таңдап, осы құрылыс колледжінде өтіп жатқан бізде әрине мақтан тұтамыз. Конкурсқа қатысушылардың жұмысын тиісті құзыреттер бойынша республикалық және халықаралық сарапшылар құрамындағы сараптамалық қазылар алқасы бағалайтын болады. Құрылыстың белгілі бір бейіні бойынша әлеуметтік серіктестер шақырылды. Бүгінгі іс-шара өз деңгейінде күшті өтіп жатыр. Маған ұнап жатыр. Жалпы осындай үкіметтің орлық естіген сайысы көп болса, бізде қызығушылық, яғни балдарға деген қызығушылықты соларды түсіндіруге жақсы болады бізге. Менің осы салада жүргеніме 3 жыл болды. Осы салада 3 жыл болды. Енді осы жарысқа бірінші рет кетіп тұрмын, бағым сынап тұрмын. Менің компетенциям тас қалау, қапта тас пен қапта. Біздің компетенция 18 адам қатысып жатыр. 18-нен сәттілі, өзіме жеңіс тілеймін. Екі құзыреттілік бойынша жеңімпаздарды министрлік тарапынан арнайы мақтау қағаздармен және сыйлықтармен марапатталатын болады. Әр өңірден жиналған барша қатысушыларға сәттілік тілейміз. Аяулым Рахымжан, Ерзат Қасембай, Арлан Исаков, Арнай ТВ6 телеарнасы.